Оңтүстік Қазақстан облысы Ордабасы аудандық Нұр Отан партиясының филиалы Нұр Отан Нұрлы Болашақ жолында атты конференция ұйымдастырды. Жиында партияның саяси доктринасы туралы жан-жақты айтылды. Сонымен қатар Қазақстан 2050 стратегиясын жүзеге асыру мақсатында жаңа міндеттер алға тартылды. Сондай-ақ еліміздің әлеуеті артып, экономикасы үздіксіз дамып келе жатқандығы, барлық салада алға ілгерілеушік бар екені тілге тиек етілді. Конференция жұмысына қатысқан парламент мәжілісінің депутаты Уәлихан Бишімбаев, көшбасшымыз Нұрсұлтан Назарбаевтың туған елімізді өркениетті мемлекеттердің алдыңғы легіне шығару жолындағы еңбегіне кеңінен тоқталып өтті. Доктринада көрініс табатын басым бағыттарды саралап, жұртты басты құжаттағы міндеттерді жұмыла орындауға шақырды. Біздің міндет осы тәуелсіздікті нығайту, бекіту, адамдарды дамыту, мемлекетімізді дамыту, мемлекет жастарды бүкіл қоғамды соған тарту.